Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қазақстан ұлттық арнасының эфирінде тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында ұлттық интеллектуалдық жүзден жүйрік жобасы. Оның жүргізушісі мен Нартай Аралбайұлы. Елімнің тарихын өзгелерден озық білемін. Жұртымның әдет-ғұрпын, ұлтымның салт-дәстүрін өзгеден артық білемін деген біздің қатысушылар мінекей бүгін студияға жиналды. Көреміз. Бүгін білім мен білік, ақыл ой сарапқа түседі. Ал бүгін жүзден жүйрікті сізбен, бізбен бірге анықтауға атсалысатын біздің үздік жүздік міне алдарыңызда. Құрметті көрермен, туған жердің тарихын, рухани құндылықтарын өзгелерден озық білетінін дәлелдеп жүзден жүйрік атанған біздің қатысушы. Қазақстанның кез келген көрікті жеріне барып, саяхаттап қайтуға мүмкіндік алады. Көгілдір экранға көз тіккен көпшілік. Жүзден жүйрікте білім керек, білік керек, ақыл, ой, жылдамдық. Және біздің жобаның ережесін мұқият тыңдау керек. Міндетті түрде орындау керек. Олай болса, құрметті қатысушылар, назар салыңыздар. Мен сіздерге жүзден жүйріктің ережесін айтам. Бүгін қойылатын 100 сұрақты біз қиындығына байланысты 5 кезеңге бөлдік. Әр кезең өзінше ерекше. Бірінші кезеңнің сұрақтары оңай, екінші кезеңнің сауалдары қиындай түседі. Үшінші, төртінші кезеңде сұрақтар ауыр болады, ал бесінші кезеңге ең қиын сауалдарды жинап қойдық. Біздің қатысушы жүзден жүйрік атану үшін әр кезеңде үш сұраққа дұрыс жауап беруі керек. 15 сұрақ, 15 дұрыс жауап, жолдама сізде. Ал құрметті көрермен, жүзден жүйрік біздің елімізде бұрын соңды болмаған ең үздік интеллектуалдық жоба. Және ең әділ. Сондықтан біз жүзден жүйрік атануға тырысып, іріктеу кезеңінен үздік шыққан қатысушыны 100 яшықпен бетпе-бет қалдырмаймыз. Оған 3 көмек береміз. Бірінші көмек, бұл сүрінбейтін тұяқ жоқ. Бұл көмекті алған кезде біздің қатысушы өз жауабын білмеген сұрақтың кез келген нұсқасын белгілейді. Қате болса да ойынды әрі қарай жалғастырады. Ал екінші көмек ғаламтор көмегі. Дәл осы көмекті егер алатын болса, бір минут уақыт береміз, арнайы құрылғы береміз. Сол бір минуттың ішінде ол ғаламтордан сауалдың жауабын табуы тиіс, дұрыс нұсқаны белгілеуі керек. Ал үшінші көмек, бұл жақыныңа жанашыр бол. Бұл көмекті алса, біздің қатысушыны онлайн режимде өзінің досымен, туысымен, бауырымен, ағайынымен қосатын боламыз. Және ол сол уақыттың ішінде онлайн режимде өзінің досынан, бауырынан, жанашырынан сұрақтың дұрыс жауабын ала алады. Ендеше біздің үміткерлер сақадай сай дайын. Ал біздің жүздік дайын ба? Әрине. Ендеше құрметті көрермен, сіздердің құрметтеріңізге құлақтан кіріп бойдалар әсем ән ұсынамыз. Тыңдайық, бірге шырқайық.
ардақты ағайын, құрметті көрермен, бүгінгі жүзден жүйріктің ең басты кейіпкерлерімен танысатын кез келді. Біздің бірінші қатысушы Олжас Ертаев. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Уағалейкум ассалам, қош көрдік. Ел, халық, жерлестер қалай шығарып салды өзі? Үлкен жеңіс тілеп, шығарып салды. Жеңіліп қалсақ не болатынын айтпады ма? Ол жағы қорқынышты. Жақсы, біздің мамандық? Экономист. Қаржыгер? Иә. Yeah. Жақсы. Қаржыгерлерді біз енді ақша санайтын адамдар ретінде, мынау санға қосу, алу, көбейту, бөлуге жақсы адамдар ретінде білеміз ғой. Ал мәдениет, әдебиет, әдет ғұрып салт-дәстүрге қалаймыз? Сондай сауалдар келсе не істейміз екеуміз ол жеке? Бүгін соны көреміз осы ойында. Дайындалдық па? Дайындалдық. Неше күн? Екі күн. Жете ма не? Жеткілікті. Жақсы, көреміз. Қошеметтеріңіз. Құрметті көрермен, біздің келесі қатысушы Азамат Бақытбайұлы. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Амандық қандай? Негізгі мамандығым қазақ тілі әдебиет, бірақ қазіргі уақытта дәнекерлеуші болып жұмыс істеймін. Дұрыс, енді біздің нарықта ең көп сұранысқа ие мамандықтың бірі ғой енді. Жұмыстан демалыс алдыңыз ба арнайы келу үшін? Иә. Бастық не деді? Әдейілеп. Бастық білді ғой енді кетіп бара жатқаныңызды. Иә, айттым. Аха. Бастық не дейді енді, егер де Азамат айналайын жеңіспен келсең, айлықты қаншасы өсірем деді? Мені көтереді шығар, білімді адам болғасын, осыны көргеннен кейін көтереді шығар деп ойлаймын. Егер сіз жеңіп қайтсаңыз, айлығыңызды нешесі өсіргенін қалайсыз? Айтыңыз. 500. 500 есе ма? 500 мың да, 500 мың. Ола 500 мың бесе жетеді, біздің Азамат 500 мың алсын десе, қанекей, қаттырақ соғайық, қошеметті, бәрекелді. Мен сізге сәттілік тілеймін. Құрметті көрермен, біздің сол қапталда үшінші қатысушы Ғабиден Шамшаұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Мамандығымыз қандай? Қаржыгер. Ойбой, кілең қаржыгерлер жиналыпты енді. Бүгін көреміз. Барлық қаржыгер енді сіздерге үміт артып отыр ғой, үмітті ақтай аламыз ба? Ақтаймыз деген үміттеміз. Қазақ елінің патриоты ретінде қазақ елінің тарихын, мәдениетін оқып, әрқашан дайындықта жүреміз. Мәссаған. Жақсы, сізге сәттілік тілеймін. Ал құрметті көрермен, біздің келесі қатысушы есепші Жансая Қайдарова. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Есепшілер мен қаржыгерлерге не болды Жансая ханым? Бәріңіз жүзден жүйріктер жүрсіздер ғой. Енді солай болып қалды. Ана жақта есеп қисап не болып жатыр? Жақсы, бәрі орныншы. Бәрі жақсы ма? Әрине. Орныншы ма? Дағдарыс жоқ па бізде? Жоқ. Жеңеміз ба? Жеңеміз. Барлық қарсыласқа не айтамыз? Сәттілік. Өзімізге? Өзіме де сәттілік. Жеңіс кімдікі сонда? Маған қала ма? Әрине, жеңіс. Кімге? Өзіме. Ал қошеметтеріңіз ниетті көрдік енді. Жарайды. Біздің келесі қатысушы, құрметті көрермен, өнер мектебінің меңгерушісі Дамира Маратқызы. Қош келдіңіз, Дамира ханым. Рахмет. Қазір өнер мектебінің меңгерушісіміз. Я, оқу меңгерушісімін. Алдымызда неше тәлім алушы бар? 200-ден астам, 300-ге тамамдап. Сол 300 бала біле ме Дамира ханымның осында кеткенін? Я, кішкене ғана мәлімет берген болатынмын, барлығы менімен бірге толқып, тосып отыр. Бәлкім мен үлкен үміт күтіп отырған шығар. Үмітті ақтай алатын сияқтымыз ба? Ақтауға тырысамыз. Сізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті біздің көрермен, келесі біздің үміткер Ерлан Бердіұлы. Қош келдіңіз, ереке. Ассалаумағалейкум. Дайындық қалай? Оқығанымыздан ақтарып қараймыз. Оқы-оқы және оқы деді ғой енді сіздерге кезінде. Иә. Ұстаздар көріп отыр ғой. Иә. Жүзден жүйрікке келгенде оның бір пайдағасы керек қой. Иә, көреміз. Әйден басқа жауабыңыз бар ма өзі? Уақытында көреміз қазір. Жақсы, сізге сәттілік тілеймін. Жарайсыз, мына құрметтің бәрі сізге. Ал құрметті көрермен, біздің келесі қатысушы Аружан Әбілова. Қош келдің, Аружан. Сәлеметсіз бе? Сенің даусыңнан бар ғой, мына аға апаларына байқалмаған сенімділік байқалады. Жасың 15-те. Иә, жасым 15-те. Оның оқушысысың ғой. Бірақ сонда да өзімнің біліміме сеніп келіп отырмын. Білуімше сен эрудитсің. Иә. Yeah. Мына 11-ін сыныпты бітіріп, қалталарында кемі бір-бір диплом салып алған және кішкентай қыздың көңіліне қарамай өздеріне жеңіс тілеп отқан аға апаларға не айтамыз? 12 сынып болады. Сенде 12 сынып бола ма? Олардың бір сыныбы кем болады сенен. Сонда да барлық қатысушыларға мен сәттілік тілеймін. Осы ойында ең мықтысы жеңсін. Ұстаздар не деп шығарып салғанда саған? Ұстаздар сәттілік тіледі. Ұтып кел деді ма? Иә. Yeah. Аружан, басқасын білмеймін, мен саған сенемін енді. Тек қана алға, жарайсың, сәттілік. Бұл ойынға эрудиттер келген, өзінің білімін көрсетті, біз таң тамаша қалдық. Бүгін де сенен жақсы нәтиже күтеміз. Қошеметтеріңіз. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, біздің келесі қатысушы әнші, актер, режиссер
Сайлау Қамиев, қош келдіңіз. Қош көрдік. Әне, нағыз қойылған дауыс қой, жарқ ете қалды ғой, шіркін. Сайлау Мырза, қарсыластар қалай екен? Қарсыластар мықты. Сайлау Мырза, сіз Номад театрының бас режиссерісіз ғой енді. Режиссер Сайлауға қазір көзіміз үйреніп қалды, бірақ әттеген ағай, біз әнші Сайлауды жоғалтып алғанымызға қатты өкінеміз. Әнші Сайлауды елде сағынып отыр, әу дейікші. Көзімнің қарасы көңілімнің санасы бәтпейді іште. Бәрекелді. Тамаша, Сайлау Мырза, мен сізге сәттілік тілеймін. Тек қана алға. Рахмет. Бірімізге қошемет білдірейік. Ал қошеметті ұрып болсақ, шапалақ соғып болсақ, қолға құрылғын алайық, өйткені мен іріктеу кезеңін бастайын деп тұрмын. Олай болса, құрметті біздің қатысушылар, ардақты ағайын, іріктеу кезеңі басталды. Сұрақ былай, қазақ халқының тойда айтылатын әні қайсысы? Жар-жар, тағар, естірту, жоқтау. Уақыт кетті. Бұдан енді 100% жауап алмаса, мен бар ғой, тіпті таңғала білмеймін онда. Бізде уақыт бітті. Дұрыс жауап әрине, оның несі ойланатыны бар, анұсқасы жар-жар. Ал құрметті біздің қатысушылар, мен ырзам, бұл жүзден жүйрікті бірінші рет. Барлығыңызда дұрыс жауап бердіңіздер жар-жарды. Ой, Алла, қайдан біліп қойдыңыздар бұл жауапты? Жарайды. Бірінші болған кім білесіздер ма? Кімде ойлайсыздар? Бірінші болған Аружан Әбілева. Бәрекелді. Аружан Әбілева, келе ғой. Әбілева Аружан Бағдат қызы. Алматы қаласында дүниеге келген. Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сынып оқушысы. Кәсіби триатлет. Өмірлік ұстанымы тек қана алға. Ал қалайсың, Аружан? Тамаша. Кел жақын тұр. Ой, ана үлкендерді көрдің бе, өздеріне жеңіс тілеп, ой ала, деп алып барадыра. Сөйткенде сен осып кеттің, жарайсың. Мен қуаныштымын. Дайынсың ба? Я дайынмын. Қобалжу бар ма? Қобалжу кішкене бар. Қатты қобалжу ма? Жұдырықты жұмып алмайды ғой Сайлау ағаң жаңа саған. Оста өзіңді. Қатты қобалжу ма деді. Қазір саған барлығымыз жанкүйер болып тұрмыз. Бұл жерде сен қарсылас жоқ. Ең басты шықтың ортаға. Енді алдыңда 100 ұяшық. Әр кезеңде үш сұраққа дұрыс жауап беруің керек. Үш көмегің бар. Сүрінбейтін тұяқ жоқ. Жақыныңа жанасыр бол және ғаламтордың көмегі. Оларды орнымен қолдана біл. Келістік қой. Келістік. Ерудит деп мен саған сеніп тұрым. Ал бүгін менен бөлек, мынау қалың көрерменнен бөлек, саған жанашып, жанын шүберекке түйіп отырған кім? Менің ата-анам осы көріп отыр. Есімдері? Әсия және Бағдат. Ал Бағдат Мырзаның отбасын қанеки біз байланысқа қосайық ендеше, міне қарай ғой. Бағдат Мырза, ассалаумағалейкум. Алейкум салам. Қызыңыз мінекей бірінші болып ортаға шықты. Жүзден жүйріктің басты алаңында тұр. Не тілейсіз? Сәттілік тілеймін, бәрін жеңіске жетуін тілеймін. Жақсы, ендеше бізге сіздің көмегіңіз керек болып қалуы мүмкін. Егер сұрақтан қиналсақ, сондықтан байланыста болыңыз. Ал Аружан. Ендеше ардақты ағайын, құрметті көрермен, біздің Аружан дайын ба? Дайын. Жеңеміз ба? Әрине. Қобалжы ма? Қобалжы жоқ. Атанамыз қарап отыр, сыныптастар қарап отыр, мұғалімдер қарап отыр, жарай ма? Осының бәрін айтып сені одан сайын қобалжыттым ғой деймін, мен негізі саған қарап өзім қобалжып тұрмын. Жақсы, құрметті көрермен, ардақты ағайын, біз дайынбыз. Ойынды бастаймыз. Ал Аружан, айналайын, қарындасым, бірінші кезең. Бірінші. Ассалаумағалейкум, мен Қажет Смағұл, Алматы қаласынан. Менің сұрағым, дәстүрлі тұтыну және сәндік бұйымдарын жасайтын ұсақ өндірістің жалпы атауы. А нұсқасы зергерлік, Ә ұсталық, Б қолөнер, В жабдықтау. Уақыт кетті. Сонымен, Аружан, асықпа, ойлан. Дайынсың ба? Дайынмын. Уақыт тоқтатамыз. Тетікті баса қой, олай болса. Қол өнер дейсің бе?
бұл нұсқан тыңдаған себебі дәстүрлі тұтыну деп жазылып тұр. Яғни қолөнермен бұрын мал шаруашылығы болған кезде қазақ халқы қолөнер арқылы әртүрлі ертұрмандар, зергерлік бұйымдар, сәндік бұйымдар жасап отырған. Зергерлік бұйым болса зергерлік деген тұрды ғой. Бірақ бұл жерде дәстүрлі тұтыну болғандықтан мен қолөнер таңдап тұрмын. Жақсы құрметті көрермен, онсыз да жүйке талшықтары үзілгелі тұрған, қобалжы өзін қоярға орын таппай тұрған Аружанды уайымдата бермейік, көрейік, бұл дұрыс па, бұрыс па? Зергерлік шығар деп едім, көнбедің. Қолөнер дедің, бұл жауап. Бәрекелді. Жақсы, келесі ашық қайсы? Айтшы. Келесі ашық 7-ші. Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Мен Шардара ауданынан Асқар Жүрелібаев. Мен сізге қояр сұрағым, жеті ішекті қазақтың музыкалық аспабы қалай аталады? Састырнай, жетіген, даңғыра, шертер. Уақыт кетті. Сонымен ойлан. Аты жеті деп айтып тұрған соң. Ол логикалық сұрақ қой, ол сені шатастыруы мүмкін. Ойлан, уақыт аяқталды бізде. Сонымен Аружан айналайын. Үш көмектің бірін аласың ба? Мүмкін бір ойланармыз. Болмасы қы? Жауап таңда, екінің бірі. Қазір көмексіз көрейін. Көмексіз? Жеті шекті болмасын. Маған сені жұбаты ол көмек беріп тұрмасын мұн жерде? Ендеше, тетікті бас. Дұрысын, даңғыра? Жетіген, даңғыра, жетіген, састырнай, шертер, қайсы? Болды, қолыңдала ғой, басарым бастым ғой. Сонымен бұл жауап. Дұрыс па, бұрыс па? Жет шекті аспа, бұл әрине жетіген, жарайсың. Арғарай кеттік па? Арғарай кеттік. Ал, үшінші яшық қайсы болады бізде? Үшінші яшық 13. Сәлем, менің есімім Данагүл, Қызылжардан боламын. Менің сізге қояр сұрағым, Алматы қаласындағы халықаралық трамплин кешені қалай аталады? Сұңқар, Табаған, Шымбұлақ, Көктөбе. Уақыт кетті. Көктөбе де Шымбұлақты трамплин емес. Табаған мен сұң. Жоқ, Алматы қаласында халықаралық трамплин бар Азиядағы салынған. Мен саған көмектесейін. Тек соның атауы қандай? Шымбұлақ пен Көктөбенің атын беруі мүмкін ғой, өйткені ол Алматының мақтанышы ғой олар. Екі нұсқа дұрыс емес. Сұңқар мен Табаған дейсіз ба? А немесе А деп ойлап тұрмын. Көмектің пайдалансақ болады, сүрініп кетпейік. Көмек. Көмек пайдаланайық. Жақсы, уақыт тоқтатамыз. Қайсы көмек? Сүрінбейтін тұяқ жоқ. Жақсы, сүрінбейтін тұяқ жоқ. Ал, Аружан айналайын. Кез келген нұсқаны бассаң болады. Қате болса да ұтасың. Табаған. Бірақ сұңқар болуы да мүмкін. Ендеше құрметті көрермен көрейік. Бұл дұрыс па, бұрыс па? Бұл жауап дұрыс па, қате ме? Егер Табаған деп белгілегенде, ісімен қоштасуға мәжбүр болар еді. Дұрыс жауабы сұңқар. Есіңде болсын, сұңқар Алматыда халықаралық трамплин кешенінің атауы, жарай ма? Ендеше екінші кезең. Қайсы ашық? 19-ші. Менің есімім Камшат, Ақтау қаласынанмын. Сіздерге қоятын сұрағым мынадай. Халықтың қой бағы байланысты еңбегін бейнелейтін мереке ұласатын ойын сауық ойындарының бірі қалай аталады? Күзем алу, бес тас, марлам қаш, ақ шамшық. Уақыт кетті. Асықпа. Бес тас деген қоймен байланысты емес. Жарайды, үшеуі қалды. Марлам қаш дегенде ойын. Ақ шамшық пен күзем алуды қалдырамыз ба? Ал ойлан, асықпа. Біз ауылда болған кезде естігенін күзем алып жатыр дегенді. Наурызда. Күзем алып жатыр деп соны тойлайтын. Анысқасы болып шығар. Бізде уақыт бітті. Екі көмектің бірін алсақ болады, немесе жауап нұсқасын белгілейсің. Тәуекел етіп жауапты таңдаймын. Сонымен? Күзем алу. Күзем алу. Аружан, бұл жауап күзем алу дейді. Көрейікші. Бұл... Мына белгі шыққанша әбден күйіп кеттің ғой деймін сені, иә? Қобалжып кеттім, иә. Жақсы. Екінші кезеңнің екінші ашығы. Қайсысы? 27. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Әбілжан Наурызбай. Тараз қаласының тумасы боламын. Менің сізге қоятын сұрағым. Ашық әдіспен көмір өндіретін кен орны еліміздің қай қаласында орналасқан? Екібастұз, Қарағанды, Жалаңашкөл, Шымкент. Уақыт кетті.
біз географиядан ұялысын оқығанбыз. Қарағанда білуімше жабы қатыспен өндіреді. Екі бастыс. Жауын дайын ба? Уақыт аяқталды. Көмек не тетік? Тетік. Көмек не тетік? Өкініп қалмай, Қаружан, ойлан. Жоқ, мен тетікті басам. Жақсы бас. Бұл екі бастыз ба? Сонымен бұл жауап дұрыс па, бұрыс па? Бұл жауап. Ал, үші кезең, үшінші яшық қайсы? Үшінші яшық. Сонымен. Отыз бір тыңдайық. Ассалаумағалейкум, мен Рүстем, Нұрстан қаласынан. Сізге сұрақ. Төмендегі фильмдердің қайсының жазушы Дулат Исабековтің шығармасының желісіне ешқандай қатысы жоқ. Гауқартас, Дермене, Лотерея, Созақтан шыққан Гамлет. Уақыт кетті. Гауқартасты Дулат Исабеков жазғанын сенімдімін. Дерменен де Созақтан шыққан Гамлетті Сәкен Жәлелұлы деген жазған. Жақсы. Сонда бізде бір нұсқа қалады. Немесе әкемізге хабарлассақ болады. Немесе ең оңтайлысы меніңше ғаламтордың көмегін алсақ болады. Ғаламтордың көмегін аламын. Жақсы, уақыт тоқтады. Эрудит Аружан қарындасымыз ғаламтордың көмегін аламын дейді. Ендеше біз арнайы құрылғыны құрметті көрермен ортаға алдырайық. Ал, Аружан, айналайын. Алдыңа құрылғы келді. Ендеше, сенде бір минут уақыт бар. Бізде уақыт кетті. Мархабат. Сонымен. Мен сені бөлгім келіп тұрған жоқ. Жауап дайын ба? Дайын. Жақсы, уақыт тоқтады. Сонымен, Аружан, қайдың сұқа дұрыс? Жауап ба, Созақтан шыққан Гамлет. Аружан, Созақтан шыққан Гамлет деді. Бұл жауап... Әу баста біліп тұрғандай көріндің, неге күмәндандың? Егер дұрыс емес болып қалса, шығып кетемін деп ойладым да. Жақсы алды. Тексер балған. Қара, екі кезең артта қалды. Алты сұрақ, алты дұрыс жауап. Жарай ма? Қобалжыма, енді тоғыз ғана сұрақ қалды. Келістік қой. Ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, біз үшінші кезеңге келдік. Бірінші яшық қайсы болады? 39-ші. Сәлеметсіздер ме? Мен Такишева Гүлжанмын. Ақмола облысының тұрғыны боламын. Сіздерге қоятын сұрағым, тұңғыш ұлттық туынды қай балеттің тұсаукесер қойылымы 1938 жылы өтті? Қалқаман Мамыр, Қамбар Назым, Қозы көрпіш Баян Сұлу, Әлия. Уақыт кетті. Мен білемше, біз өткеміз музыкадан. Қозы көрпеш Баян Сұлу 50-ші жылдары. Қамбар Назым екеуі. Демек, әмен бұны алып тастаймыз. Алып тастаймыз екеуін. Қалқаман Мамыр мен Әлия қалама бізде? Иә. Анысқасы деп ойлаймын. Нақты ма жауабым? Әлде әкемізге хабарласамыз ба? Жоқ, хабарласпаймыз. Нақты ма? Нақты. Жақсы, уақыт тоқтатайын. Бұл жауап. Сонымен. Ақыл тақты не айтады бізді? Жалғастырайық ба? Жалғастырайық. Әлде сәл демаламыз ба? Жоқ, жалғастырайық. Қай яшық? 43-ші. Сәлеметсіздер ма, менің атым Алма, Нұрсұлтан қаласынан. Мендегі сұрақ. Қазақстандағы теңіз деңгейінен ең төмен ойпат қалай аталады? Қарақия, Зайсан, теңіз, Каспий бойы. Уақыт кетті. Жауабын біліп тұрған сияқтымын. Себебі біз өткенбіз. Уақыт тоқтатайын ба? Иә. Жақсы, уақыт аяқталсын. Қайсы? Нұсқа, Қарақия, Маңғышлақ. Қайда орналасқан? Маңғышлақтың жанында орналасқан. Жақсы, дұрыс па, бұрыс па көрейік. Бұл жауап... Браво! Ал... Бір қызық ойын болды.
жаңа көздерін оқып қалдым, қатысушыларды сен шыққан кезде, екі кезеңнен қайтарады ау, Нартай осы қыз деп тұрған сияқты болды көздері. Үшінші кезеңнің үшінші сұрағы қайсы сонымен? 49-шы сұрақ. Сәлем, мен есімім Айзада, мен Тараз қаласының тумасымын. Сізге қояр сұрағым, 30-шы жылдары режиссер Виктор Турин ел өміріндегі тарихи оқиғалардың біріне байланысты деректі фильмін түсірді. Ол қандай оқиға еді? Түрксіп, колхоздастыру, тың игеру, революция. Уақыт кетті. Сұқын мен ойлан, асықпа. Әнісқасы емес, колхоздастыру бойынша басқа фильм түсірілген. Тарихта бар ма бұл? Иә, нұсқасы да алып тастаймыз, себебі 1930 жылдары болған жоқ. Тың игеру қай жылдары болды? 20-шы ғасырдың екінші жартысында болды. Түрксіп деген ол Түркістан-Сібір магистралі ма? Нұсқасы деп ойлаймын. Уақыт аяқтайын ба? Иә. Уақыт аяқталды. Мүмкін әкемізге хабарласармыз, Аружан? Жоқ, мен өзім жауап беремін. Неге әкемізге хабарласпаймыз? Соңғы деңгейлерде қиын сұрақ болсын. Мәссі саған, соңғы деңгейге жету үшін білесің бе, әлі қанша сұрақ бар біз? Жақсы тетікті баса ғой. Нақты ма? Нақты. Қарайық. Қарайық ба? Жақсы. Біз тек қана өз интуициямыз бен. Экранға назар аударшы. Қазір сенің қоржыныңда 9 ұпай бар. Біз 4-ші кезеңге келдік. 57. Сәлеметсіз бе, менің есімім Қуаныш Құсымағазиев. Мен Шығыс Қазақстан облысы Екпін ауылының тұрғынымын. Менің сізге қоятын сұрағым мынандай. Жас кезіне керуен керіп, Өзбекстан мен Тәжікстанды көп аралаған Нартай Бекежанұлы Шығыс пен қазақ дастандарын өлеңдетіп айтып танылған. Кейіннен өзі де тоғаулар шығарып көп алдында орындаған. Сонда Нартайдың қолында қандай музыкалық аспап болатын? Сырнай, домбыра, қобыз, асатаяқ уақыт кетті. Ойлан, Қызылорданың тумасы Нартай Бекежанов. Домбыра емес екені анық енді. Себеп Нартай Бекежанұлы домбырада ойнаған жоқ. Асатаяқ та емес, деп ойлаймын. Қобыз бен сырнай ма? Қобыз бен емес сырнай. Мен ойлаймын, нұсқасы сырнай. Мүмкін әкемізге хабарласармыз, асықпа. 4-ші кезеңнің бірінші сұрағы. Жеңіске жақындап қалдық. Аружан. Жоқ, көмек алмаймын. Тетікті басшы онда. Көрейікші. Көрейік онда. Аружан бұл сұраққа қалай жауап берді? Әрине, Нартай Бекежанұлы сырнайда ойнаған. 4-ші кезең екінші сұрақ қайсы? Екінші ашық сонымен. 65. Сәлеметсіз бе. Менің аты жөнім Ұлболсын Омарова. Түркістан облысы Жетісай қаласының тумасымын. Менің сізге қояр сұрағым, Атырау, Маңғыстау аймақтарынан мұнай іздеген әйгілі кәсіпкер кім? Тағы да географиядан сұрақ. Альфред Нобель, Давид Рокфеллер, Габриэл Гинзбург, Алексей Морозов. Уақыт кетті. Атырау, Маңғыстау. Біз бұны өткенбіз. Қай сабақты? Географиядан. Атырау Маңғыстау аймақтарынан мұнай іздеген әйгілі кәсіпкер кім? Альфред Нобель. Кім? Альфред Нобель. Альфред Нобель? Асықпа. Әкемізге хабарлассақ болады. Аружан, асықпашы. Уақыт аяқталды. Әкемізге хабарлассақ болады. Аружан, асықпа. Бұл өте маңызды. Әкемізге хабарласатын сәт келген сияқты, Аружан. Хабарласайық. Жақсы. Жақыныңа жанашыр бол. Ал сонымен Бағдат мырзаны байланысқа қосайық. Ал. Қалыңыз қалай, Бағдат мырза? Салам алейкум. Жақсы қалым. Жақсы. Қараңыз. Біздің Аружан 4-ші кезеңнің екінші сұрағына келіп тұр. Сауал мынадай. Сіз инженерсіз, иә? Иә. Мұнай саласында. Мұнай саласында? Иә, иә. Ой, болды онда. Сұрақ былай. Атырау Маңғыстау аймақтарынан мұнай іздеген әйгілі кәсіпкер кім? Сұрақ солай. Нұсқалар. Альфред Нобель. Давид Рокфеллер. Габриэл Гинзбург. Алексей Морозов. Уақытымыз кетті ал. Сонымен ойланыңыз. Альфред Нобель дұрыс болу керек, өйткені сол кісі мұнайды көп зерттеген. Бакуде ашқан алғашқы нелерін, сосын кейін
транзитный нелерді ойлап тапқан, соғысы тепловозбен не жасаған, мұнайды тасымалдаған. Нақты ма? Іштеріндегі осы нұсқаның ішіндегі. Нұсқаның ішіндегі Альфред Нобель дұрыс нұсқа болу керек деп ойлаймын, өйткені қалғандары келіңкіремейді. Жақсы. Рахмет сізге. Бақылап отырыңыз. Әкеміз Альфред Нобельден. Қабылдайық па? Жарайды. Сонымен бұл жауап, құрметті көрермен. Сонымен бұл жауап. Ал жарайсың. Кеттік па? Кеттік, әрі қарай. Жалғастырамыз ба? Иә. Yeah. Қай ғашық? 71. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Қалымбетова Динара. Мен Қарағанды облысынанмын. Сізге қояр сұрағым. Танымал режиссер Тимур Бекмамбетовтың «Дневной дозор» фильмдегі сахналарының бірі Қазақстанда түсірілді. Түсірілім қай қаланың аймағында өтті? Шар, Ақтау, Саршаған, Қапшағай. Уақыт кетті. Мен вынысқасы деп ойлайым. Ау? Вынысқасы деп ойлайым. Қапшағай. Жақсы. Шыныңды айтшы өзің. Нақты біліп тұрсың ба, жоқ әлде түйсікке сүйенеміз бе, Аружан? Түйсікке сүйенейік. Нақты біліп тұрған жоқсың ба? Жоқ. Көмек бітті. Ал түйсік не дейді? Уақыт аяқталды сонымен. Жақсы. Өзің ойлан, эрудит ретінде қара, сана, есепте және жауапты белгіле. Қайсы сонымен? Қапшағай. Қалаға жауап. Біріншісі. Қапшағай деді. Ал. Біздің қоржында Аружан сонымен 12 ұпай бар. Соңғы сұрақ қалды. Енді 77-ін. 80 таңдайын. Армысыздар, құрметті қатысушылар. Менің есімім Мерей, Нұрсұлтан қаласының тұрғынымын. Сіздерге қоятын мынандай сұрағым бар. Бұл жанды кесеген соң ешқандай қоректенбейді. Құрт кезінде малдың терісінің ішінде жинап алған азығы оған жеткілікті. Жазды күні сиыр мен жылқыға маза бермейтінін осы жәндікті табыңыздар. Инелік, көбелек, бөгелек, зауза қоңызы. Уақыт кетті. Инелік пен көбелек емес екен анық. Ал, бөгелек пен зауза қоңызы онда. Ойла. Асықпа. Ойлан. Бұныс қасы деп алайын. Жақсы, уақыт тоқтатайықшы. Ал, баса қой. Тетігімді. Бөгелек жарайды, көрейік. Жарайды, 5-ші кезең, 2-ші ашқайсы. 89. Сәлеметсіздер ме? Менің есім Жұлдыз, Нұрсұлтан қаласының тұрғынымын. Менің сұрағым, өркениет шырақшысы телехикаясында кім адамзаттың асыл қазынасы, ғылым жетістіктері мен азат ойдың құтқарушысы ретінде сипатталады? Абай Құнанбайұлы, Әл-Фараби, Ахмет Яссауи, Шәкәрім, Құдайбердіұлы. Уақыт кетті. Әніңіз қайсы деп ойлаймын? Уақыт аяқталды. Тетікті басамыз. Көрейік. Соңғы сұрақ. Дұрыс тапсаң, жүзден жүйрік атанасың, болмаса, орнымызға қайтамыз. Келістік па? Келістік. Ұтылып қалсақ жыламаймыз. Жеңсек жылауға болады қуанышты. Жақсы, қайсы ғашық? Соңғы ғашықтың дайын. Жүзінші. Сәлем, менің есімім Айнұр, Шымкент қаласынанмын. Сізге сұрақ. Мен, мен едім, мен едім деп жырлаған Махамбет Өтемісұлының шығармалары алғаш кімнің құрастыруымен жарыққа шықты? Халел Досмұхамбетұлы, Зейнолла Қабдолов, Жұмалиев, Көпейұлы. Уақыт кетті. Махамбет танудың негізін қалаушы Қажым Жұмалиев деп өткенбіз. Уақыт аяқталды сонымен. Қажым Жұмалиев. Ал 15 жасар Аружан жүзден жүйрік бола ала ма, жоқ па? Көрейік. Бәрекелді, дұрыс дейді тақта. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, құрметті қатысушылар, біздің Аружан жүзден жүйрік атанды. Ендеше саған арнайы жолдама. Біздің бағдарламаның демеушісі туризм саласының ең үздік компаниясы
Нұрай Эндко турагенттігінің атынан Қазақстан бойынша саяхатты сыйға тартамыз. Нұрай Эндко мен бірге Қазақстанды жаңа қырынан таныңыз. Ал, бәрекелді. Аружан, көңіл күй қалай? Тамаша. Сезім қалай? Күшті. Қиын болды ма? Кейбір сұрақтарда қиын болды, е. Қобалжып кеттім. Жарайсың. Тек қана алға мына қошеметтің барлығы сен үшін орныңа жайғаса ғой. Жүлделі орын алғаным үшін өте қуанып тұрмын, тіпті қуанышымды жасыра алмаймын, сөзбен жеткізе алмаймын, тіпті осындай залда үлкен ересек адамдар отырғаннан кейін олардың ішінде бірінші болып алға суырылып шығамын деп ойлаған да жоқпын. Бірақ осындай орынға ие болғаныма өте қуанып тұрмын. Ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, жүзден жүйрік ары қарай жалғасады. Ал дәл қазір біздің қатысушылар бір тынығып алсын деп әсем ән жолдаймыз сіздерге. Қабыл алыңыздар. Көз түккен көпшілік,
біздің қатысушылар мінекей бүгін озамыз, мұзып жарып шығамыз, 15 сұрақты бұйым құрлы көрмейміз деді. Яма жоқ па оның барлығын ойын көрсетеді. Ендеше таныс болайық. Біздің кезекті қатысушы Ерболат Ақбергенұлы. Қош келдіңіз, Ерболат мырза. Ассалаумалейкум. Менің қолымда ақпаратқа жазылған ақпараттар бар. Бұл жерде мен мамандығыңызды білемін. Бірақ қызық болсын айтыңызшы. Мамандығым экономист. Ал көрдіңіздер. Төртінші экономист. Не болды сіздерге? Жұмыс бар ма? Әрине. Қызмет жүріп тұр ма? Жүріп тұр. Анау көп деген миллиондарды есептейсіздер ғой сіздер. Сол кезде қалай көз қызығып кетпей ма кейде? Жоқ, журналистер көп сөйлесе ауыздары шаршап қалмайды. Сол сияқты бізде көзіміз шаршамайды. Есептей береміз. Ал ардақты ағайын, құрметті көрермен, біздің келесі қатысушы Бекзат Несіпов. Қош келдіңіз, Бекзат мырза. Қош көрдік. Тәжірибелі ойыншымыз дұрыс па? Мүмкін. Келдік қой. Иә, өткен жолы келген, бірақ өкінішке орай іріктеу сыннан өте алған жоқпын. Сіздер де қайтпайсыздар а? Жетіспеген шығар. Сіздер де қайтпайсыздар а? Жақсы, тарихшымыз ғой. Иә, тарихшы. Жақсы. Өткен жолы айттыңыз, тарихтан сұрақ келсе жақсы шемішкедей шағын басқаларына ойланып көру керек дедіңіз. Қайталап келдік пе? Әрине, қайталап келдік. Егер де сәтін салып ортаға шығатын болсам, онда бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Тек қана алға сәттілік серігіңіз болсын, қошеме. Рахмет. Құрметті біздің көрермен, біздің келесі қатысушы балалар мен жасөспірімдердің туризм және өлкетану орталығының маманы Жәнібек Қорғанұлы. Қош келдіңіз, жәке. Қош көрдік. Біздің отандастардың отандық туризмге деген қызығушылығы қаншалықты? Біздің Қазақстанда отандық туризмді дамыту өте бір жақсы негізі жолға алынған. Мен өз басым Қазақстандағы бірінші болып ағам екеуміз Тылсым Торғайға тур атты бірінші экспедиция ашқанбыз. Бәрекелді. Сондықтан ондай мүмкіндіктер бар, жетеді. Жақсы. Бүгін біздің жеңімпаздар егер болатын болса, жүзден жүйрік егер болса, үздік шыққандар болса, бізде еліміздің, отанымыздың кез келген көрікті жеріне барып қайтуға жолдама береміз. Бұл да болса отандық туризмді дамытуға деген бізден қолғабыз. Дұрыс қой. Бәрекелді, ал мен сізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Тек қана алға жеңіліп қалмайық, жарай ма? Мүмкіндігінше тырысып бағамыз. Ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, біздің келесі қатысушы аяулым Қамажан. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Біздің мамандық қандай? Мамандығым дәстүрлі әнші. Солай ма? Иә. Бәрекелді, қандай дәстүрлі әнді біздің сүйіп орындайсыз? Барлық дәстүрлі әнді. Ең ұнайтыны қайсысы? Халық әні көзіңнің мөлдірін ай айтып беремін. Көзіңнің мөлдірін ай дейсіз ғой. Орындаңыз. Барады ауылым көші. Бәрекелді, қошемет, сізге сәттілік тілеймін. Ендеше ардақты ағайын, құрметті көрермен, оң қапталдағы біздің келесі қатысушы Гүлжанат Иманғалиева. Қош келдіңіз. Қайырлы күн бәріне. Мамандығымыз қандай? IT маманы болып келдім. Сандық технологияның? Иә. Yeah. Мамансыз. Міне біздің жүзден жүйрікте техниканың ең соңғы мүмкіндіктері пайдаланылған интеллектуалдық шоу. Көңіліңізден шығып отыр ма дейді? Барысында көреміз. Жақсы. Мен сізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Біздің келесі қатысушымыз лауазым толық оқу керек енді. Денсаулық сақтау министрлігінің цифровизация кеңесінің мүшесі іздегенге сұраған біреуіңіз жақсы таптыңыздар мені. Тимур Асқарұлы, қош келдіңіз. Ассалаумалейкум, қайырлы кеш. Оралдықтар мен қарағандылықтар батыл болайын деп тұр ғойтын негізі мына жерде көп сіздер айтуы. Солай ау деме. Жақсы, дайындық қалай болып тұрған? Министрлікте қауырт қызметтен қап-қап қағаздан қол тиді ма? Әрине, дайындық ойдағыдай деп сенемін. Әрдайым дайынбыз. Жарайсыз. Сәттілік серігіңіз болсын. Рахмет. Мен тілекшіңізбін. Рахмет. Ал ардақты ағайын, құрметті көрермен, келесі қатысушы Диана Саятқызы. Қош келдіңіз. Тоғызқұмалақ ойнағанды жақсы көресіз. Әрине. Шығыстан шыққан тағы қай ұлы адамның тоғызқұмалақ жақсы көргенін білесіз бе? Абай Құнанбайұлы, әрине. Әрине, жарайсыз. Және әлеуметтік желіде пост жазған жақсы көреді дейді. Жақсы көремін. Бүгін ортаға шығып жеңіске жетсеңіз не жазасыз? Бұл жеңіске қалай жеткенімді жазамын. Ортаға шығып жеңіске жете алмай кетсеңіз не жазасыз? Қалай күйінгенімді жетемін. Қорқынышты болып бара жатыр Сәлем мырза. Мүлдем шыға алмай кетсеңізші. Мүмкін. Дианадан басқа кімді кінәлап жазасыз?
менде қарсыластар жоқ деп ойлаймын. Солай ма? Солай. Оо! Ұтасыз ба кез келгенін? Ұтамын. Мен сізге сәттілік тілеймін, орталық алаңнан көрем деген сенімдемін. Алға! Рахмет. Ал ардақты көрермен біздің 16-шы қатысушымыз. Бекзат Елмырза ұлы, қош келдіңіз. Қош көрдік, баршаңызға ассалауму алейкум. Бұл сайыста екінші ретпін. Бірінші сайыста мен де келіп, осы жердің ойын шартын, ойын барысын көргім келген еді. Енді барынша ұтуға тырысам деп кеп отырмын. Жақсы, Бекзат мырза. Енді екі блогердің арасында көрейікші, салыстырма жасап. Ұтсақ не деп жазамыз? Сіз туралы жазамын. Не деп? Ойында қалай адамды шатастыратын туралы, ойын өзгертетін туралы. Мынадан кейін адам ұта ма енді бұл ойында? Алдыңғы ойында сіздің қаншалықты адамдарды дұрыс жауабын біле тұра, шатастырғаныңызды көзбен көріп, мен тәнті болдым. Ал енді тәнті болдым. Ортаға шығатын болсам, сізге оңайлықпен алдана қоймаймын. Жақсы, ұтылып қалсақ ше? Онда бағымызға қарай көреміз. Ұтылған жақсы, бәрекелді. Құрметті біздің қатысушылар, біздің басты міндетіміз жүзден жүйрікті анықтау. Біз неге, әсіресе мен, ортаға шыққан қатысушыға дұрыс жауапты біліп тұрса да, барынша басқа тұрғыдан келуге тырысамыз. Өйткені жүзден жүйрікте қайыптан тайып, байқамай ұтып кетуге болмайды. Бұл білім бәйгесі. Сондықтан бізде білетін, білімді, білікті, өзінің айтқанынан қайтпайтын жеңіске деген жігері бар. Үміткерлер ғана жеңіске жету керек. Мен сіздерге сәттілік тілеймін. Ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, олай болса біз іріктеу кезеңін бастаймыз. Сонымен сұрақ былай. Киіз үйдегі кереге басымен шаңырақты ұстастыратын ағаш қалай аталады? А. Күлдіреуіш. Ә. Уық. Б. Тоғын. В. Қаламдық. Уақыт кетті. Киіз үйдегі кереге басымен шаңырақты ұстастыратын ағаш қой енді. Баршаңызда енді. Мен ойлайын білесіздер деп. Уақыт аяқталды. Сонымен құрметті біздің қатысушылар, бұл әрине уық. Араларыңызда қуанышсы 14 адам дұрыс жауап берді. Араларыңызда бірінші болған, баған айттым ғой, араларыңызда қаржыгер көп енді. Қаржыгерлердің білімін көреміз енді. Бағана қалжыңдап та жатырмыз Сайлау мырзая. Ойбой, не болды, қаржыгерде жұмыс таусылды ма? Бәріңіз интеллектуалды ойындар жүрсіздер деп. Бірақ бұл да жақсы. Өйткені біздің қаржыгерлердің өзі тек қаржымен емес, әдет құрып салт-дәстүр, интеллектуал ғақыл ой сайысқа түсетін интеллектуалды жобаға келді деген сөз. Олай болса, жүзден жүйріктің басты алаңына шығатын Ғабиден Шамшаұлы. Айтуған Ғабиден Шамшаұлы. Қызылорда облысының тумасы, мамандығы қаржыгер. Өмірлік ұстанымы білімді мыңды жығар. Ал, Ғабиден мырза, қош келдіңіз. Көңіл күй қалай? Керемет. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Ойбай, сіз тіпті қуатты қобалжып тұрсыз ғой. Ойын 5 кезеңнен тұрады. Әр кезеңде 3 сұраққа дұрыс жауап беруіңіз керек. 15 сұрақ, 15 жауап жеңіссіздікке. 3 көмегіңіз бар. Сүрінбейтін тұяқ жоқ. Ғаламтордың көмегі және жақыныңа жанашыр бол. Жарай ма? Жақыныңа жанашыр бол дедік. Теледидардың алдында Ғабиден, Ғабиден деп шулап отырған кім? Досым Нұрлан деген. Нұрлан? Иә. Yeah. Жақсы, ендеше біз Нұрлан мырзаны байланысқа қосайық қанекей. Ассалаумағалейкум, Нұрлан мырза. Ассалаумағалейкум, Нартай мырза. Көңіл күйіңіз қалай? Біздер экранның әбетінде қобалжып отырмыз Ғабиден досымыз үшін. Ой, сіз Ғабиден мырзаның қалай толғам, мен жерде әбден мазасының дегбірінің қашып отырған білсеңіз ғой. Ғабиден мырзаға не тілейміз еді? Қатты қобалжып тұр, не істеу керек айтыңызшы. Ғабиден, деміңді бас, өзіңнің білімдігіңмен алып шығасың. Саған сәттілік, жеңісіңе орал. Ендеше Нұрлан мырза, сізге рахмет. Ал біз дайынбыз ба? Дайынбыз. Ендеше біз ойынды бастаймыз. Ал Ғабиден мырза, бірінші кезең. Біріншісі қайсы? Бесінші асықтан бастайық. Сәлеметсіз бе, менің аты жөнім Оразалиева Зылиха, Шымкент қаласының тұрғынымын, зейнеткер анамын. Менің сізге қояр сұрағым, 1941 жылғы 42-тің ауыр күндерінде ленинградтықтарға ленинградтық өренім атты жырын арнаған қазақ ақыны. Нұрпейіс Байғай, Сүйінбай Аронұлы.
Тайыр Жароков, Жамбыл Жабаев. Уақыт кетті. Ал ойланыңыз. Жамбыл Жабаев болуырық. Неге Нұрғи Бесбайға енеміз? Жамбыл Жабаев енеміз. Жамбыл Жабаев. Уақыт тоқтатайын ба? Тоқтатыңыз. Уақыт аяқталды бізде. Ал, сонымен тетікті басайық ендеше. Бұл Жамбыл Жабаев дейсіз бе? Иә. Бұл жауап, құрметті қатысушылар, әрине дұрыс. Кеше келесі ашық қайсысы? 11-ші ашық болсын. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Бектұрған Бақмұхамед. Мен қызылордалықпын. Менің сіздерге қоятын сұрағым мынандай. 1995 жыл қандай жыл болып жарияланды? Бейбітшілік, ауыл, абай, балалар жылы. Уақыт кетті. Ал, сонымен. Ішіңізден ойланып тұрсыз ғой деймін. Біздің қатысушылар кейде ішіндегі толғаныстың бәрін сыртына шығарады. Абай жылы болған жоқ. Меніңше. Назар аударыңыз. Бейбітшілік. Ауыл. Кейінірек болған сияқты. Ауыл жылы 95-те болған жоқ. Меніңше. Сонымен. Жарайды. Бейбітшілік. Сонымен бізде уақыт аяқталды. Ендеше көмек не тетік? Тетікті басамыз ба? Көмек алайын. Қайсы көмекті аламыз? Мүмкін ойланармыз, тетікті басарымыз. 1995 жыл. Абиден Мырза, бізде ойланар. Ғаламтор көмегін алайын. Жақсы, құрметті көрермен. Ендеше бізде ғаламтор көмегі. Ал, арнайы құрылғыны орта қалдырай. Олай болса, Абиден Мырза, сізде бір минут уақыт бар. Алдыңызда құрылғы. Мархабат, бізде уақыт кетті. Сонымен, 1995 жыл қандай жыл болып жарияланды? Тәуелсіздік шешіресі 1995 жыл дедіңіз. Ол енді атасан ғой. Ал, бар ма жоқ? Бар, бар. Уақыт тоқтады. Сонымен, қай нұсқа екен? Бұл нұсқасы. Абай жылы жақсы, ғаламтор солай деді, ал біздің ақылды тақта не дейді, көрейік. Мен Мырза сонымен бірінші кезеңнің үшінші сауалы. Қайсы ұяшық? 15-ші ұяшық. 15-ші ұяшықты ашамыз. Ал! Сәлем, есімім Айзат, Нұрсұлтан қаласынан. Сізге қоятын сұрағым. Сәбидің 40-нан шығарылғанша киген көйлегі. 40-тық. Ақ көйлек, ит көйлек, жаялық. Уақыт кетті. Сонымен, жаялық болуы мүмкін ба? Көйлекке жатам ол? Ит көйлек. Ит көйлек? Көйлек болуы. Нақты ма? Нақты. Уақыт тоқтатайық па? Тоқтатайық. Мүмкін көмек аларымыз? Жоқ, жоқ. Мүмкін досымыздан сұрарымыз? Мүмкін сүрінбейтін тияқ жоқ? Жоқ, нақты жауап па жауап. Жақсы, уақыт тоқтатамыз. Тетікті басайық. Сіздіңше ит көйлек дейді. Сәбидің 40-нан шығарылғанша киген көйлегі. Сонымен көрейік. Бұл дұрыс па, бұрыс па? Бәрекелді. Бірінші кезең аяқталды. Үш сұраққа дұрыс жауап бердік, бірақ бір көмекті күйдіріп алдық. Ал қазір назар аударыңыз. Сіздің қоржында үш ұпай бар. Ал, осы үш ұпайды енді 15-ке жеткізу керек, барынша мүмкіндік болса, егер біз екінші кезеңдеміз. Қайсы ұяшық? 18-ші ұяшық болсын. 18. Сәлеметсіз бе, менің есімім Медина. Мен Нұрсұлтан қаласынанмын. Сізге қоятын сұрағым мынандай. Балқаш қаласы тұрғын саны бойынша қай санатты қалалар қатарына жатады? Тұрғын саны 100-250 мың арасындағы қала. Тұрғын саны 50-100 мың арасындағы қала. Тұрғын саны 10-50 мыңға дейінгі қала, немесе тұрғын саны 10 мыңнан кем қала. Уақыт кетті. Ал. 100 мыңнан аса қоймайды деп ойлаймын. Ажауын алып тастаймын. Бірді алып тастаймыз ба? Ана. Жарай. Уақыт аяқталды. Ендеше? 10 мыңнан кем болуы мүмкін емес. Ал. 10 мен 50 мың арасы болуы мүмкін ба, жоқ па? Немесе тұрғын саны 50 мен 100 мың. Сонымен, қайсы нұсқа? Ғабиден Мырза, бізде уақыт аяқталды. Ән нұсқасы болсын, 50-100. 50-100? Көмек алмаймыз ба?
Жоқ, мен алмайық қой. Ал, онда тетікті басайық енді. Көрейік енді. 50-100 мың арасында қала? Балқаш солай ма? Балқашта сонша халық бар ма? Көп емес па? Балқаш қаласы үшін? Қала деген аты бар ғой, 50 мыңнан төмен болуы. Мүмкін емес шығар. Ал, ұтылып қалсаңыз өкініш жоқ па? Жеңілген жер көтереді. Бұл жауап дұрыс па, бұрыс па, құрметті көрермен? Ендеше, бұл жауап дұрыс. Сізге ақпарат болсын айтайын, Балқаш қаласында 75 мың тұрғын бар, Ғабиден Мырза. Өйткені бұл қала. Екінші ұяшық қайсы? 25-ші ұяшық болсын. Сәлеметсіз бе, менің атым Алмагүл Сансызбай, Алматы қаласынан. Менің сізге сұрағым, бал, қанып, өрік мейіз қоспаштылған, сырқат адамға, балаларға, жас босанған әйелдерге берілетін қымыздың түрі. Саумал, жас қымыз, бал қымыз, сар қымыз. Уақыт кетті. Ал, сонымен санау секунд қалды. Бал, қан, өрік, мейіз. Осы басшылығын, уақыт бітті. Ал. Саумал емес, саумал ондай не қосып дайындамайды, дайын нәрсе. Ғабиден Мырза, ондай талқылаудың бәрін жаңа уақыттың ішінде жасау керек, біткеннен кейін болмайды, сонымен. Тетікті басамыз. Алымыз. Жақсы, сонымен. Ой, саусағыңыз дірілдеп, шекеңіз терлеп, әбден мазаңыз қашып тұр ғой. Ал көрейік ендеше, құрметті көрермен. Сонымен бұл жауап, бұл жауап, бұл жауап. Бәрекелді. Жақсы. Экранға байқалмайтын шығар, бірақ жаныңызда тұрған мен байқап тұрмын. Сіз әбден қобалжып тұрсыз. Ой-бой. Анау қолды үстелден жіберетін болсаңыз, бес саусақ былай кетейін деп тұр ана жерде бар ғой. Ал жақсы, жиналу керек, Ғабиден Мырза. Басы қатты болады, аяғы тәтті болады деп сенеміз. Со тәтті болады, аяғы да жету керек бірінші, иә. Аяғының қандай екенін білмей кетуге болмайды. Ал сонымен. 18-ді қимайсыз, жарайды, 25-ті қимайсыз, енді қайсысы? Жасыңыз қаншада өзі? 32 болсын, өзім жасым болсын. Көрейік. Сәлеметсіз бе, менің есімім Бақытжан Нұрділдіұлы, Қызылорда облысының тумасымын. Сізге қоятын сұрағым, қазақтың белгілі мақалының құрамына мына сөздердің қайсысы кірмейді? Ләңгі, асық, доп, қой. Уақыт кетті. Өзіңіз кірең қызылордалықтарды таңдап аласыз. Ол қызылордалықтың бірі сізді әбден қинады. Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар, бәрінен де қой бағып құйрық жеген озар дейді, сонан сұрақтан ләңгі деп ойлаймын. Уақыт аяқталды. Анысқа. Мүмкін көмек. Бүгін түкке кездескен бірінші жеңіл сұрақ болып тұр. Жақсы. Тетікті басайық. Ал. Мүмкін мен сол қапталы Ғабиден Мырзаны шығарып салам, мүмкін ойында қалдырамын. Бұл жауап. Әрине дұрыс, бәрекелді. Қаржыгерлер, қолдап қоймаймыз бәрі тесті. Ал. Бізде үшінші кезең. Сұрақ көп. Сонымен қайсысы? 37-ші. Шық қосын. Ассалаумағалейкум. Менің есімім Назым Қабденұлы. Павлодар облысы Баянауылданмын. Мен сізге қоятын сұрағым. Бұл қоғам Қазақстан Республикасының президентінің 1992 жылы 17 сәуірдегі жарлығымен құрылды. 1993 жылы қоғамның аты өзгерді. 2002 жылы наурызда аты тағы өзгеріп, эмблемасы бекітілді. Бұл қай қоғамның тарихы? Зағиптер қоғамы. Ұлттық олимпиада комитеті. Қызыл жартай қоғамы немесе тұтынушылар құқығын қорғау қоғамы. Уақыт кетті. Осы төрт қоғамның біреуінде қызмет етпейсіз бе? Есепші бар? Жоқ. Жұмысшылардың құқығын қорғау қоғамы шығар. Эрудиттердің керемет бір ойы бар. Мүлдем сәйкес келмейтін жауап болса, білмей тұрса соны қабылдай салады. Сонымен. Бізде уақыт аяқталды. Зағиптер қоғамы, ұлттық олимпиада комитеті, қызыл жартай қоғамы немесе тұтынушылар қоғамы. Ал. Белгілейтін сәт келді, Ғабиден Мырза. Тұтынушылардың құқығын қорғау қоғамы шығар деп ойлаймын. Мүмкін көмек алармыз. Сонымен. Көмек? Тетік. Көмек? Жақыныңа жанашыр болып алып көрейік. Жақсы. Құрметті көрермен, Ғабиден Мырза айтады, үшінші кезеңнің бірінші сұрағы жақыныңа жанашыр бол деді. Ал, сонымен сіздің жақыныңызға хабарласайық, назарыңыз экранда болсын. Ендеше. Қайырлы кеш тағы да. Қайырлы кеш. Досыңызға жанкүйер болып отырмыз, экранның арғы бетінен.
Қараңыз ал, досыңыз үшінші кезеңнің бірінші сұрағына келіп қиналып тұр қатты. Сұрақ былай. Бұл қоғам Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің 1992 жылдың 17 сәуірдегі жарлығымен құрылды. 1993 жылы қоғамның аты өзгерді. 2002 жылы наурызда аты тағы өзгеріп, эмблемасы бекітілді. Бұл қай қоғамның тарихы? А. Зағиптар қоғамы. Ә. Ұлттық олимпиада комитеті. Б. Қызыл жартай қоғамы. Немесе В. Тұтынушылар қоғамы. Ал, санаулы секунд уақытыңыз кетті. Қабеден. Бұл қиын сұрақ қарине. Оңай сұрақ болса сізге хабарласамыз ба біз енді? Сонымен. Тап білем деп айтатындай сұрақ емес. Ғабиден досым, менің ойымша сен ойыңмен келісіп отырсың. Мен де ойымша тұтынушылар қоғамы сияқты. Нақты сенімді емеспін өзіме. Жақсы. Интуицияңа сенгенім бір сұрақ қой. Ал, жақсы, рахмет. Ал, Ғабиден мырза. Қатты көмек болмады енді достар. Сіз қалай күмәндансаңыз, ол кісі солай күмәндан тұр. Сонымен тетікті басамыз енді. Ойланатын уақыт жоқ, Ғабиден мырза. Досыңыз тұтынушылар деді. Неге қызыл жартай? Ғабиден мырза. Бірінші алып тастаған жауабым дұрыс болып еді бағана. Сіз тұтынушылар дедіңіз, мен қателеспесем. Досыңыз тұтынушылар деді. Алдыңызда қызыл жартай дедіңіз. Неге? Бетіп шығатын белгіге дайындалып тұрсыз ғой демішті, иә? Солай ма? Бұйырған көреміз. Ғабиден мырзаның досы В-нұсқасы деді, бірақ білмеймін дейді. Нақты ал. Біз не дейміз, сонымен көрейікші. Бұл нұсқа дұрыс па, бұрыс па? Көрей, ақылды тақта бізге не айтады? Бұл... Жалғастырамыз ба? Жалғастырайық. Сөз менімен кішкене тіл қатысып тұрмыз мына жерде. Әйтпесе өзім сөйлеп, өзім... Анау күй әншілерді айтады ғой, өзі ән шығарады, өзі орындайды, өзі тыңдайды деп, сол сияқты отырмай мына жерде. Ал келесі ашық қайсысы сонымен? 44-ші ашықты. 44-ші ашық па? Иә. Нақты ма? Нақты. Ғабиден мырза, бұл ашықты сізге дәл қазір ашып бере алмаймын. Неге? Өйткені бұл жүзден жүйріктегі ерекше сұрақ. Құпия сандық. Ендеше құпия сандықты ортаға қалдырайық. Қошемет. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, ортада құпия сандық. Біздің таңдаған ұяшығымыз 44. Сәлем, менің есімім Әсел Әуелбек қызы, Петропавл қаласынан боламын. Сіздерге қояр сұрағым мынадай. Түркістан қаласы туралы өлеңінде ақын Қадыр Мырза әлі қала базарында көрген бірдеңені адам басындағы көз бе, құлақ па, мұрын ба, сондай бірдеңеге теңейді. Сол зат сандықта жатыр. Бұл нәрсенің атымен кезінде Каспи бойындағы үлкен аймақта аталған. Қазір сандықта жасырын жатқан бұл қандай зат? Жаңғақ, саңырауқұлақ, мейіз, өрік. Уақыт кетті. Іштеңіз сыртқа шығарып тұрып, айтып тұрып ойлансаңыз болады бізге. Жаңғақ па деп ойлап тұрмын. Егер... Жаңғақ жатыр дегіңіз келе ме сандықта? Құлақ па, мұрын ба, бірдеңе теңесе. Жаңғақ па деп тұрмын. Уақыт аяқталды бізде. Сонымен... Немесе бір көмек бар. Немесе жаңғақ. Ал... Сонымен ойланыңыз. Аңызқасы жаңғақ. Жаңғақ! Жақсы, ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, ендеше біз сандықты ашып көрейік. Сәл бері тұрыңыз. Бұл жауап дұрыс па, бұрыс па? Бәрекелді. Бұл дұрыс. Ал жаңғақ таптық, жаңғақты миға теңеген дедік. Енді мидың қатпарындағы білімді біраз шайқап шығару керек, Ғабиден мырза. Үшінші кезең, үшінші ұяшық қайсы? 50-ші ұяшық болсын. Сәлеметсіздер ме?
Менің есімім Тұрсынхан, мен Нұрсұлтан қаласының тұрғынымын. Сіздерге бір сұрақ қойғым келеді. Төмендегі қазақстандықтардың қайсы 7 рет Гиннес рекордтар кітабына кірді? Марат Сыланбай, Әбілсей Тайханов, Геннадий Головкин, Амин Тяхов. Уақыт кетті. Сонымен. Головкин ене оймаған шығар 7 рет. Ал жарай. Сосын. Әбілсей Тайханов. Әбілзит Айханов, Амин Тяхов, Марат Жыланбаев. Жыланбаев пен Тяховтың ортасына ойланып тұрмын. А мен В ма? Сол екеуінің біреуі де. Қалған екеуін алып тастайсыз ба? Алып тастап. Бізде уақыт аяқталды. Ендеше, Ғабиден Мырза, тетікті басайық. Немесе көмекті алайық. Бізде уақыт аяқталды, Ғабиден Мырза. Ендеше, Амин Тяхов шығар. Амин Тяхов, Марат Жыланбаев. Сонымен Амин Тяхов. Әлде көмек көреміз ба? Сонымен тетікті басамыз, әлде көмекті аламыз. Жыланбаев, Тяхов, Жыланбаев, Тяхов. Ғабиден Мырза, бізде ойланатын уақыт жоқ. Ғабиден Мырза. Жыланбаев. Мен оны белгілей алмаймын ғой, енді сіз белгілемесеңіз. Марат Жыланбаев не үшін? Неге Амин Тяхов емес? О, маңдайдан кетті, шығып кеткен тер кетті маңдайдан. Ой. Үшінші кезеңнің үшінші сұрағында сүріну деген, Ғабиден Мырза, бұл өкінішті әрине, бірақ ақыл тақтаның ұйғарымын көреміз сосын. Иә. Сонымен. Не болды? Ойындағы жолдың бәрі көз алдыңыздан өтті ме? Иә, Марат Жыланбаев жүгіру спортынан біздің мақтаныш Гиннестің рекордтар кітабына 7 мәрте енген. Мұны білу керек еді ғой, Ғабиден Мырза. Спортты бір адамдай көретін едім, бірақ. Жүгіруді көрмей тұрсыз ғой. Нақты. Әлде қазақ спортының тарихына үңілмегенсіз бе? Жарайды, жақсы. Бұнда қобалжуға жабайық па, әлде расында білмедік па? Расында білмедік, іштеңе жақпай қой қонайды. Көрермен, құрметті қатысушылар, біз 4-ші кезеңге келіп жеттік. Олай болса, қайсын таңдайсыз? 55-тен бастайық. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Әмірхан, Қызылорда қаласынан. Сізге қояр сұрағым, қазақ ғұламасы Машхыр Жүсіптің ауылының іргесінде бір аң мекендеген. Оның тіршілігін Мәшекен үнемі бақылап отырған. Ауылға келген аңшылардың оған тиіспеуін тапсырған. Ол қандай аң? Ау, керек болса. Тең білбі ғой. Қоңыр аю, ақ бөкен, ақ суыр. Уақыт кетті. Сонымен сізде бір көмек бар, мен сіздің есіңізге салам. Ал сонымен. Павлодар жақта емес пе? Машхур Жүсіп. Мен ауыл. Қоңырайы емес. Жақсы. Теңгіл бұғы ма? Теңгіл бұғы да емес. Жақсы. Ақ бөкен мен ақ суырды қалдырдыңыз, бізде уақыт бітті. Сонымен не бір көмек бар, не жауапты белгілеу керек. Сонымен Ғабиден Мырза. Ақ суыр болу керек. Жақсы, жауапты белгілейік. Ақсуыр. Баянауыл өлкесінен деп Ақсуыр деп қорытынды шығардыңыз ба? Иә, Машхыр. Ол жақта қоңыр аю болмайды дедіңіз ғой. Тең білбұғы болмайды деп ойлайсыз ба? Жоқ. Ақбөке болмайды деп ойлайсыз ба? Ақбөкен енді батыстан келеді енді. Батыс жақта. Ақсуыр бар ма? Ақсуыр шығар деп ойлап. Олан танысып өз сізге? Енді мына тарихи дерек неге жиі кездесе қоймайды? Ол шынында ауыр, расында ауыр, бірақ бұл дұрыс па, бұрыс па? Сонымен көрейік. Біздің ақыл тақта қалай дейді? Бұл жауап әрине дұрыс, жарайсыз. Бәрекелді. Сонымен қайсы ұяшық келесі? 63 болсын. Сәлеметсіз бе? Менің атым Жалғас. Нұрсұлтан қаласынанмын. Сізге сұрақ. Қазіргі кезде әлемдегі және Қазақстандағы жоғалып бара жатқан жануарлардың тіршілігін білу мен санын анықтау үшін ғалымдар қандай қақпан құрады? Пластик қақпан, темір қақпан, фото қақпан, электр қақпан. Уақыт кетті. Фото қақпан деген болмайды деп ойлаймын. Сонымен. Электр. Әуелгі дағды бойынша дұрыс еместерін алып тастауға көштіңіз ба? Иә. Ал. Электр қақпан деген болмайды шығар. Темір немесе пластик шығар. Пластик қақпан?
Пластик деген. Кездестірдіңіз бұндайды? Уақыт бітті бізде. Сонымен қайсысы? Темір қақпан. Жойылып бара жатқан темір қақпанға салатын болса, ол әбден мүгедек болады ғой олан. Санын білу керек, анықтау керек деді. Сонымен қайсысы? Не үшін фото дедіңіз, әу баста фото емес дедіңіз? Бүгіндікі бірінші алып тастаған жауабым дұрыс. Жоқ, логикаға салайық. Темір болуы мүмкін бе? Ол қиып тастайды аяқты. Төртінші кезең келді, неге қатты қобалып тұрсыз а? Қол аяғыңыз дірілдеп, мазаңыз кетіп мына жерде. Жақсы, қабылдайық па? Қабылдаңыз. Жақсы, құрметті көрермен, сонымен 63 деген ұяшық бізге қандай белгі әкеледі? Не былай болады, не былай болады енді? Құрметті көрермен, ардақты ағайын, бұл жауап. Браво! Жарайсыз. Қазір бізде қанша ұпай бар, Ғабиден мырза? Қобалжуды басып бір санап жіберіңізші, есепшісіз ғой. 11. Мінекей. Жеңіске жету үшін 4 сұраққа жауап беру керек. Бірақ оны мүмкін мүмкін емес екенін мен білмеймін. Бір ғана көмек қалды. Сонымен келесі ұяшық таңдаймыз ба қалай? Таңдайық. Қайсысы? 73-ші ұяшық. Ассалаумалейкум. Мен Арсен, Кентау қаласынан сізге қоятын сұрағым. Жазушы, мемлекет қайраткері, Қазақстанның еңбегері Әбіш Кекілбаевтың бір әңгімесінің өзегі мен тақырыбына аузына шөп тістеп бара жатқан жәндік себеп болады. Ол қандай жәндік? Муфлон, суыр, тасбақа, теке. Уақыт кетті. Суыр мен теке жәндікке жатпайды ма? Тасбақадан басқа жәндік қалдырмадыңыз ғой сіз бұл жерде. Тасбақа шөп жеуші ме еді? Аң жеуші ме еді? Тістеп бара жатса. Уақыт аяқталды. Тасбақа болу керек. Менің мына жақта жаным шығып тұр, ана жолдама маған қажет секілді, сізге емес бар ғой тегі. Ал бізде сүрінбейтін тұяқ жоқ бар, немесе белгілейміз, Ғабиден мырза. Белгілейік. Шешуші кезең, бізде кеңесетін уақыт жоқ. Тасбақадан басқа. Неге тасбақа? Суыр мен теке жәндік емес, муфлонды естімеппін ондай жәндік. Сонымен құрметті көрермен, Ғабиден мырзаның жауабы дұрыс па, бұрыс па, көрейікші қанекей. Бұл жауап. Әрине дұрыс. Бесінші кезең, Ғабиден мырза. Үш сұрақ қалды жеңіске. Сонымен қайсы ұяшық? Көрейік. Жетіні көрейік. Сәлем, менің есімім Асылзат. Мен Түркістан қаласынан боламын. Менің сізге қояр сұрағым былай. Шайбалы хоккейден ел астанасындағы Барыс командасы талай жылдан бері көрерменін тәнті етіп келеді. Ол континенталдық хоккей лигасының 2013-2014 жылғы маусымында Сверсталь командасына өз тарихында ең көп шайба салған. Сонда Барыс қарсыластар қақпасына неше шайба соқты? 12, 11, 10, 9 уақыт кетті. Барыстың ойын жібермей көретін дедім. Спортты бір кісіні көрем дедіңіз бағана. Көрем, Барыстың ойын барып та теледидардан да жібермей көретін. 2013-2014-те көріп бедіңіз. Көргем, 2013-2014-те көріп жүргем. Сверсталмен ойынды көріп бедіңіз. Сверсталмен ойынын. Тап сол ойынға бармағам деп ақтала салайын деп тұрсыз ғой деймін, қазір маған бар ғой. Барған шығармын деген есімде болмай тұр. Қанша? Бір Сверсталмен де жылына 6-7 ойын өткізеді ғой. Неше шайба соғылуы мүмкін? Ең көп өзіңіз логикаға салып көріңізші. 12, 11, 10, 9. 9 шайба соғылуы мүмкін бе бір ойында? Үш кезеңде. 20 минуттан шатыспасам, иә? Иә, 20 минуттан үш кезең. 9 соғылуы мүмкін бе, жоқ па? Уақыт бітті. 11, 12 шайба соға қоймайды. Уақыт аяқталды. Емес. Сонымен. Абидемін, көмек немесе тетік? Көмек тетік. Тетікті басайық. Қайсысы? 10 шайбасы. 10 көп емес пе тым? 9 да одан аса аз. Баскетболмен шатыстырып алған жоқсыз ба? Баскетболда 100-ден әрі салады ғой. 10 шайба тым көп қой. Қаржыгер мырзалар, қабылдайық па? Ал, көрейік енді. Дұрыс па, бұрыс па, бұл жауап. Сонымен бұл жауап әрине дұрыс. Ал, Ғабиден мырза, бесінші кезең, екінші сауал. Сонымен не істейік, бастайық па? Әлде бір ән тыңдап алайық па?
Бастайық па? Бастайық. Бастауын бастап қойдық енді. Екінші сауал. Екі екінші яшық қайсысы сонымен? 88-ші яшық. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Дина, Семей қаласынан сізге қойғым келетін сұрақ. Түркістан қаласының ерекше ғимараты Қожа Ахмет Яссауи кесенесі болса, оның атақты жәдігері Тайқазан екені белгілі. Аса құнды тарихи зат 1989 жылы Ресейден қайтарылды. Осы Тайқазанның сыйымдылығы қанша? 2000 литр, 3000 литр, 3500 литр немесе 5000 литр уақыт кетті. Сонымен, өзіңіз Қызылордадан болсаңыз, Түркістан қаласында Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барған шығарсыз. Барған, мектеп кезінде барған. Мен қателеспесем, арнай тақта болу керек ол жерде, иә? 5000 емес шығар. Жақсы, 5000-ді алып тастадыңыз сонымен. 3500 мүмкін бе? Абидин мырза. Мүмкін деп ойлап тұрмын. 3000 мүмкін бе? Сізге салса, 3 жауап түрі қабылдай салайын деп тұрсыз ғой деймін 5000-ден басқа. Уақыт бітті. Ал, не тетікті басыңыз, не көмекті алыңыз? Ендеше? 3000 литр дейікші. Не үшін 3000? Абидин мырза, сүрінбейтін тұяқ жоқ ше. Менде бір көмек бар. Көмек іздесеңіз шығып кеткен бе? Сүрінбейтін тұяқ жоқ ше, Абидин мырза. Егіліп қойдың енді. Ал, көрейікші ендеше, біздің ақыл тақта не айтады? Ақыл тақта. Дұрысты қарасаңыздар, былай кеткен ғой Ғабиден мырзада. Бұл жауап! Мен негізі мынадай жанкүйер қатысушыларды бірінші рет көріп отырмын. Өздері үшін емес, өзге үшін қуанған. Сонымен 15-ші яшық таңдаймыз ба? Таңдайық. Қайсысы? Жүзбен аяқтайық. Ассалаумағалейкум. Менің аты жөнім Өтелбек Резабекұлы, Атырау облысының тумасымын. Сізге қоятын сұрағым. Белгілі жазушы, қоғам қайраткері, Түркістан газетінің бас редакторы болған Қалтай Мұхамеджанов ең алғашқы сыйлығын колхоз тойында Жамбыл Жабаевтың Ленин мавзолейінде атты өлеңін жатып оқып алған екен. Сол тойда колхоз басқармасы болашақ қаламгерге қандай сыйлық берген? Мектеп формасы, бір қой, жарты келі кәмпит немесе аяқ киім уақыт кетті. Мавзолей, жарты келі кәмпит бермеген шығар енді. Бұл мектеп формасы. Сонымен. Ал. Құрметті көрермен. Ардақты ағайын, құрметті қатысушылар, бір нәрсе айтайын, бұл тың ақпарат бізде. Бұған дейін, 5-ші кезеңінің 3-ші сұрағына келіп, бір көмегі қалтасында қоржынында тұрған ойыншы болмаған. Бұл біздің жобада бірінші рет. Және ол сүрінбейтін тұяқ жоқ. Алайық сол көмекті. Аха. Көмекті алайық сол. 15-ке келіп сүрінген. Мүмкін мықтылықты дәлелдеу керек шығар, Ғабиден мырза, өзіміз жауап беріп. Дәлелдейміз деп сүрініп кетерміз. Тоқтатайық па уақытты? Тоқтатамыз. Уақыт тоқтатамыз. Ал, не істейміз? Қандай шешім? Көмекті алайық. Сөйтіп барып белгілейік. Лайықты дейді. Ау, құрметті көрермен. Бұл бірінші рет. Мен 15-ші сұраққа келгенде интрига ұстап, сүріндіріп, ой бір борша-борша терін шығарам ба деп едім. Қатысушының негізі бар ғой. Жақсы, құрметті көрермен, бізде сүрінбейтін тұяқ жоқ. Ал, белгілеңіз. Сонымен қай нұсқа? Бір қойды белгілеп көрейік. Ал. Егер сіз көмексіз бұл жауапты белгілегенде, Ғабиден мырза, сіз сүрінетін едіңіз. Мұның дұрыс жауабы жарты келі кәмпит. Берген. Өкінші көрей 15-ші сұрақтан сүріндіңіз, Ғабиден мырза. Бірақ сіз жеңімпаз. Ал, бәрекелді. Олай болса, құрметті көрермен, ардақты ағайын, Ғабиден Шамшаұлына біздің бағдарламаның арнайы сыйлығын тарту етеміз. Біздің бағдарламаның демеушісі, туризм саласының ең үздік компаниясы Нұрай & Co турагенттігінің атынан Қазақстан бойынша саяхатты сыйға тартамыз. Нұрай & Co мен бірге Қазақстанды жаңа қырынан таныңыз. Ал, қошеметтеріңіз. Біз жалпы қобалжып тұрмай десем, жеңгенде де үндемеңдіңіз ғой, а? Мүмкін бір жымиярмыз. Ал, сонымен, көңіл күй қалай?
Керемет. Жеңісіңіз құтты болсын, қошемет. Сізге орныңызға жайғаса қойыңыз. Жақсы. Жеңісіме өте қуаныштымын, қуанып тұрмын қазір. Соңғы сүрінбейтін тияғы жоқ. Мен көмегім соңғы сұраққа дейін сақталғаны өте жақсы болды. Ол болмағанда 15-ші сұрақта келіп тұрып сүрінетін едім. Ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, бұл жүзден жүйрік жобасы. Бұл жерде біз ақылдыларды, біліктілерді, білімділерді анықтауға тырысамыз. Дәл қазір құрметті көрермен, бізде іріктеу кезеңі бастаймыз. Сұрақ былай. Мына аталған елдердің ішінде Қазақстан Республикасы қайсымен ең аз шақырымда шектеседі, яки шекаралас жатыр? А нұсқасы. Қытай Халық Республикасы Ә, Қырғыз Республикасы Б, Өзбекстан Республикасы В, Түркменстан. Уақыт кетті. Сонымен. Қайсымен? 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 Ал. Бізде уақыт аяқталды. Дұрыс жауабы В нұсқасы Түркменстан. Араларыңызда 8 адам дұрыс жауап берді, құрметті қатысушылар. Бірінші кім? Бірінші кім? Сайлау Ғамиев. Қошеметтеріңіз. Ғамиев Сайлау Ғалымжанұлы. Әнші, актер, Атырау қаласының тумасы. Өмірлік ұстанымы кез келген жағдайда жаңа мүмкіндіктерді көре білу. Ал, Сайлау Мырза, қалыңыз қалай? Бабым онша емес, бақтың шапқанын қалап тұрмын. Ойбай, олай демеңіз. Өзіңіз режиссер болсаңыз, сонша қойылым бір қойып жүрсеңіз, бабыңыз да қатар келу керек қазір. Жоқ, қанша дегенмен бұл жерде бақтың керек болып тұрған. Жақсы. Бес кезеңге бөлінеді. Кезең өткен сайын сұрақтар қиындай береді. Әр кезеңде 3 сұраққа дұрыс жауап бересіз. Жалпы саны 15 сұрақсыз жеңімпазсыз. 3 көмегіңіз бар. Сүрінбейтін тұяқ жоқ. Ғаламтордың көмегі және жақыныңа жанашыр бол. Ал, Сайлау Мырза, бізде бір керемет дәстүр дағды бар, сол сізге келіп тұр бүгін. Жақыныңа жанашыр болып, бізде онлайн режимде қосылу керек. Бірақ бүгін сіз осы жиналған қатысушылардың ішінен өзіңізге жанашыр болатын білімді, білікті азамат таңдағыңыз келеді. Иә. Yeah. Біз оған рұқсат береміз. Ендеше кім? Мен осы Бекзат ағамды, егер де мен бір мүдірген жағдайда қолдайды ғой деп, осы Бекзат ағаға ұсыныс жасағым келіп отыр. Ал, қошеметтеріңіз, Бекзат Мырза. Егер де қолымнан келсе, қолдауға даярмын. Ендеше, құрметті көрермен, біз ойынды бастаймыз. Ал бірінші кезең. Қайсын таңдаймыз, Сайлау Мырза? 9-ші сұрақ. Сәлеметсіздер ме, менің есім Қарылған, мен Нұрсұлтан қаласынан боламын. Сіздерге қояр сұрағым мынандай. Алтын кен орны бойынша ондыққа кіретін Қазақстанда қанша алтын кен орны бар? Ойбай, тастай салды. 176, 186, 196, 206 уақыт кетті. Міне, осы менің қорыққаным. Мен үшін бұл өте күрделі сұрақ. Мен бұған жаңағы сүрінбейтін қалай еді? Тұяқ? Тұяқ жоқ деген көмекті осыған алдым кеп тұр. Жақсы. Сүрінбейтін тұяқ жоқ деген көмекті аламыз ба? Иә. Yeah. Уақыт тоқтатамыз. Сүрінбейтін тұяқ жоқ деді. Ал, Сайлау Мырза, қалаған жауапты белгілейсіз. Ешқандай мәселе жоқ. Сонымен. Иә, yeah, енді қалаған дедікті. 186 кен орны бар дейсіз ғой. Сайлау Мырза, сіз 186 дегенде қоштасатын екі осы жерден, а? Дұрыс жауабы 196 кен орны бар екен, Сайлау Мырза. Көмектің барына рахмет. Көмектің барына рахмет. Келесі сұрақтарды енді өз күшімізбен өтіп кетейік, Сайлау Мырза. Басашы соңы тәтті болама деп жатырмыз. Жақсы. Ал қайсысы ашық? 9-ды таңдадық, алтын кен орны бұрқ еткізіп алып кетті. Бірдейікші. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Талғат. Мен Алматы облысынан. Сіздерге қоятын сұрағым. Төртілік пен олардың біріне қатысты қай қатар дұрыс емес? Қой Шопан ата, Ә. Сиыр Зеңгі баба, Б. Түйе Ойсыл қара, В. Ешкі Манат ата. Уақыт кетті. Қой енді дұрыс. Ешкі енді, иә. Дайымын. Уақыт тоқтады. Дұрыс емес пе? Дұрыс емес, мынау Б. Ешкі шекшек ата дейді ғой қазақ. Манат ата болып тұр екен. Белгілейік. Оны белгілейік бейді. Ешкі атасы Манат ата деген жауап қате, ешкі атасы шекшек ата деді Сайлау Мырза. Бұл жауап
Әрине дұрыс, тамаша. Сонымен бірінші кезең үшінші сұрақ қайсы? Алты дейінші. Сәлеметсіз бе? Мен Үміт Өтеген, Қызылорда облысынан болам. Сізге қояр сұрағым. Ертеде қазақтар сүмбіле деп қай айды атаған? Мамыр, маусым, тамыз, қыркүйек. Уақыт кетті. Сүмбіле. Жауабын біліп тұрған жоқпын. Былай, нақты жауабын біліп тұрған жоқпын. Тамыз, қыркүйек. Мамыр, маусым, тамыз, қыркүйек. Уақыт аяқталды бізде. Ендеше Сайлау Мырза, біздің жауап. Тағы да көмек алам. Жақыныңа жанашыр деген көмекті алсам. Кеміз бе? Жақсы, құрметті көрермен. Нақты жауабым. Жақыныңа жанашыр бол. Аха, сенімді емеспін. Ал, Бекзат аға, сіздің пікіріңізді естігім. Бекзат Мырза, сұрақ. Ертеде қазақтар сүмбіле деп қай айды атай? Мамыр, маусым, тамыз, қыркүйек. Сүмбіле туса су ит деген мақал бар. Бұл жерде дұрыс жауабы тамыз болады. Мен енді Бекзат ағамызды басынан осылай өзіме көмектес деп ұсыныс жасадым. Және меніңше дұрыс жауап айтып отыр деп ойлаймын. Себебі менің өзімде ешқандай вариант жоқ, нұсқа жоқ. Сондықтан да... Тамыз ба десек жоқ дедіңіз. Ба деген. Жақсы, қабылдайық. Сонымен бұл жауап дұрыс па, бұрыс па, қанекей, көрейік. Әп дегеннен екінші кезеңге жетіп келдік. Міне, біздің қоржындағы ұпай санын көрейік. Әнекей, алтын түстес үш ұпай жарқ ете қалды. Біз осыны қазір 15-ке жеткіземіз. Сайлау Мырза, уайымдамаймыз, тек қана алға. Сонымен екінші кезең қай сияшық? Бұйырса, екінші кезең 21-ді. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Ерсұлтан Құрманбаев. Мен Жезқазған қаласының тумасы боламын. Ал енді сізге қояр сұрағым, аталған таулардың қайсысы Қазақстанның сакралды нысандарының картасына енбейді? Ақмешіт, Мұзтау, Бектау ата, Қарқаралы. Уақыт кетті. Меніңше Ақмешіт. Мүмкін Мұзтау. Бұны өзімнің интуициямен салып көрейін деп тұрмын. Әуекелдегі дегін келіп тұр. Мұзтау ол қай жақ деген де білмей тұрмын. Бар ма бізде? Бектау ата. Бізде уақыт аяқталды. Сайлау Мырза, көмек тетік. Сонымен Мұзтауды басып көрейінші. Ойбай, ондай тау өзіңіз қайда екенін білмеймін дедіңіз. Білмеймін. Қанекей, бұл жауап. Қызыл. Ештің етпейді. Тек қана сәттілік, шығармашылық табыс тілеймін. Жақсы, жеңісті күндерде жолыққанша қошеметтеріңіз. Орныңызға жайғаса қойыңыз, Сайлау Мырза. Рахмет. Сұрақ кішкене түсініксіз болып қалды ма деп жатырмын. Себебі кез келген нәрсе өзі соңынан білініп жатады ғой. Бұндай жобалар өте керек бізге. Себебі осындай жобаларды көру арқылы адамдар өздерінің білімге деген құштарлықтарын арттырып жатады. Бұл өте мотивация береді деп айтар едім. Ал құрметті көрермен, ардақты ағайын, мінекей бүгін сізбен, бізбен бірге 100-ден жүйрікті анықтауға атсалысқан біздің үздік жүздік алдарыңызда. Құрметті ұлттық арнаның көрермендері, сіздермен 100-ден жүйріктің ұжымы бүгінше қоштасады. Келесі аптада эфирде қайта жолыққанша дейміз. 100-ден жүйрік бол, еліңді таны, өзіңді танып. Солай ма? Иә, солай. Қазақ елі осындай.